Өзге де тақырыптардың өзегінен ой суырудың да сәті келді. Зейнетақы жинағының бір бөлігін пайдалану мәселесіне қатысты алуан пікір айтыла бастады. Кейбіреулер қазір алудың қандай тиімділігі бар деген сауалға жауап іздесе, екінші топ ертең зейнеткерлікке шыққанда зейнетақы мөлшері азайып қалмай ма деп алаңдаулы. Әрине, оған әр қилы негіз табылады. Бір жағынан құс екеш құстың да ұясы бар дейтін ұятты мәселе туындайды. Ал бізде 500 мыңға жуық азамат қайтсем баспаналы болам деген бақытты қуып келеді. Сол себепті мемлекет зейнетақы жинағындағы қаржының бір бөлігін алуға мүмкіндік беріп отыр. Бұл ретте басқалардың тәжірибесіне бас бұрудың бар екені баршаға мәлім. Айталық Сингапур мысалы. Оларда да осындай бастама қолға алынған дегенмен үйлі болғандардың кейін күйі болмай қалған екен. Сонымен қай әрекет қайырлы болмақ. Тараптар пікірін таразылаған Ақбөпе Тәңірберген сөз түзігін ұстайды. Зейнетақы қорының өзінің үйімі бар ғой, барып соған тексеретінін білем. Бірақ тексермедім әлі. Керек жәнегі сомада жинаған ақша болса, қолданған дұрыс. Сақтақ болған дұрыс қой негізі. Өмірлік ешкімге страховка емес қой. Қаншама халық бар, 10%-ын басқа да жағдайларға төлеу керек. Алған дұрыс қой енді. Балалар не, квартира алсын өздеріне, керек жарағына жаратсын енді. Мен оқу бітірген салсам мен жұмыс істеп жатырмын. Бірақ мемлекет органдарда, тек қана госорғандарда жұмыс істеп жатырмын, оқу бітіресе, тоқ үздіксіз. Бірақ жасыма сай жетпеді ғой. 9 миллионнан көп. Мен жасым 55-те, 5 миллионнан көп топ, соған ойланып отырмын, енді алам ба деп. Біз неге бардық? ГМПФ-ка ол жабық тұрды, үйтіктен осы выходной білмеймін. Немене бар, немене жоқ, қарамай, алмаймын. Потому что пенсия жақсы алғым келеді, жақсы тұрғым келеді пенсияда. Тұрғындардан сұрап көрдік қой, олардың арасында қарапайым өздерінің зейнетақы қорында жинаған қаржыларының мөлшерін білмейтіндер де бар екен. Сондықтан бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының сайтына кіріп, өзіміздің қанша теңге жинағанымызды қалай көруге болатынын көрсетпекпін. Сайтқа кіріп, өзіңіздің ЖСН-іңізді және почтаңызды, сосын қай уақыттан қай уақытқа дейін жұмыс істегеніңізді көрсетесіз. 10 минут ішінде хат сіздің почтаңызға келіп тұрады. Біздің қолымызда мен жұмыс істеген уақыт ішінде қанша теңге жинақтағаным жайлы анықтама бар. Енді әрі қарай не істеу керек екенін түсіндіреміз. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында еңбек еткен уақытта қанша теңге жиналғанын білдік. Енді жеткілікті шекті мөлшерден асатын қаржы жиналса, оны уақытынан бұрын пайдалануға болады. Медицина, тұрғын үй және банктік мақсатта. Бірақ алатын сомаңыздан 10% салық ұсталатынын ескеріңіз. Осы тұста бұл қаншалықты заңды деген сауалдың туындауы орынды. На данный момент бұл сұрақ қоғамда қызу талқыланып жатыр. Дәл осы уақытынан бұрын алуға болатын қаражатқа байланысты заң жоқ. Біз тек салық кодексінің 326 бабына сүйенеміз. Бұл жерде азаматтардың зейнетақы төлемдерінің 10% салық төлеуі міндетті деп нақты жазылған. Бірақ бұл 63 жастан кейін зейнетке шығатындарға байланысты айтылған. Менің заңгер ретіндегі пікірім, уақытынан бұрын алғанда 10, зейнетақы алғанда тағы 10% салық төлегелі отырмыз. Бұл біз үшін екі шығын. Бұл ретте депутаттар осы сауалды көтеріп, заңға өзгеріс енгізе алатын мүмкіндік туып тұр. 2021 жылы бұл қаржыға 17800 зейнеткер және 13300 зейнетақы аннуитетін рәсімдегендер мен 530 мың зейнет жасына жетпеген азаматтар қол жеткізеді. 721300 адам. Бұл дегеніміз 11,5 миллион салымшының 6,3%-не тең. Ал бұл ел экономикасына айтарлықтай өзгеріс әкеле ме? Бұл экономика үшін үлкен ынталандыру. Себебі ол бюджеттен тыс ақша. Жалпы есебі 1,4 триллион теңге болатын 700 мың адамның қаржысы экономикаға құйылады деген сөз. Айтарлықтай үлкен сома емес, жалпы қордағы ақшаның 11-12%. Бұдан зейнетақы қоры жапа шекпейді. Ешкімнің зейнетақысы азайып қалмайды. Есесіне экономика қарқын алады, түрлі салаға құйылады, одан алынатын салық тағы бар. Мысалға 30 жастағы азаматтың шекті сомасы 2,5 миллион теңге. Егер 4 миллион жинаса, оның тек 1,5 миллион теңгесін алады да 150 мың теңгесін салық ретінде қалдырады.
Көпшілік қазір зейнетақы қорындағы артық ақшасын алса, келешекте алатын зейнетақысына ешқандай өзгеріс болмайтынын түсінген болар. Ал мұны ұққандар мүмкіндікті пайдаланып, жапа тармағай баспана алуға кіріссе, үйдің бағасы қымбаттап кетпей ме? Келесі жылы баға тағы да төменірек түсетін сияқты. Егер тұрғын үй қолжетімді болса, ол экономиканың жақсарғаны. 1-2 жыл бұрын Новый мир тұрғын үй кешенінде бір бөлмелі үйді 18 миллион теңгеге саттық. Ал бір ай бұрын тура сол жерден дәл сондай пәтерді 15 миллион 500 мың теңгеге өткіздік. Ал 1-2 жылда ол жердегі баға тағы да төмендейді. Оны жалдамалы пәтер бағасынан да аңғаруға болады. 721 мың тұрғынның қаншасы қаржысын қай салаға жұмсайтыны әзірге белгісіз. Оның үстіне қордағы ақшаны алудың талап тәртіптері әлі пысықталып жатыр. Бастысы, азаматтар жылдап жинаған қаражат бір пайдамызға жарайтын болды деп риза. Ақбөпе Тәңірберген, Нұрғали Мамырбаев, Әлібек Әлиев, 7 күн.